Бәріңе сәлем, достар, сен Алихан. Бүгін біздер мен 1-2 жылға жоқ кеттім. Иә, Мансер Лайсонды бұрында ойнадым. Нұрсерік Алмаз атты аккаунтымен қазір новый аккаунт аштым. Енді бұрынғы аккаунтымда өте мықты заттар болды. Бесінші болды, барлық машина бәрі болды. Менде қазір пентхаус пен Мансер 4 жоқ. Және новый Rolls Royce шықты, алып алдым. Және мен мынау бұрынғы машиналарым жоқ. Новый аккаунт бастадым, кеше ғана бастаған ойым еді. Так, қазір мен пляж жақтағы үйде жүрмін. Так, мен қазір машинама отырып кетейін, кәдімгі өз үйіме. Мына үйден ақша алмаймын, өйткені мен мына үйді выиграть еткен жоқпын. Басқа үйде тұр. Міне, мындай Rolls Royce шығыпты, достар. Rolls Royce жазылып, тез жүретін машина еще. Так, менің үйіме кеттік. Керісінше кетіп қалыппын. Так, бізде деген Так, үйіме келдім. Ақшамды алып алдым. Қазір неге барам? 2 миллиондай болып, бірақ ол жаққа 2 миллиондай, примерно 60 миллионға жинап, сол жаққа барамын ғой. Так, мінекей Бугатти бар, мынандай жинадым, 70-ін жинап алып алдым. Так, бүгін машинамды выгрузить етіп алайын. Король. Ана жер, а? Так. Ана жер, бәше? Түгел машинаны істеп алдым. Міне осындай үшінші үйде осы біразда болдым. Так, бізде енді келесі мына жақта қараймыз. Гелик, Феррари, Роллс Ройс, бұрынғы новый Роллс Ройс. Осылай деп көру керек. Дерсі сияқты. Мына Роллс Ройс енді хулинан маған ұнайтын Роллс. Так, мен әлі үшінші үйдемін. Мына үйде болған жоқпын. Ол үйде болу үшін примерно маған 60 миллион, жоқ, 60 емес, 100 миллиондай керек. 100 миллион бар. Ойна галаба. Так, мына 3 миллион машинасын вспомнить етіп қояйыншы мына жерге. Так, ол мына жаққа. Мына ламбаны, потом мына неміз кеттік. Комментке, достар, қаяқтан ақша алуға болады, соны жазып жіберіңізші бір. Электронный екен. Электрокар. Ар жақтағы достар, мән бермей ақ қойыңдар. Короче, осындай. Ақшам өте көп. Өте көп емес, ең азы. Так, мен қазір осы үйді соғып жатырмын. Примерно екінші этаж бастаймын қазір. Так, бізде енді деп жүре тұрайық. Бұрында достар білесіңдер ма, бәрін істеп, күшті қылып видео түсірдім Нұрмен бірге. Нұр қазір қайтадан бастады, ол бірінші үйде жатыр әлі. А, жоқ, екінші үйде бастады, иә. Екінші үйде бастады. Еще мына кезде айтыңыздар, достар, мына жерде. Қазір көрсетейін сіздерге. Мына үй деген ең осы үйде болып, қазір бәрін істеп, мықты болдым мен. Бәрі кетіп қалды. Енді жүрмін осылай. Басқалар үйіне кіріп келіп болған ба екен? Мен мысалы бұны бітірген примерно 200 миллиондай кетті ғой осы үйге. Бұрынғы аккаунтым кетіп қалды, білесіздер, достар, көрсетер алмас. Бұрында ойында топ бірде тұратын едім. Міне мына жерде. Қазір көрсетейін сіздерге. Осы жерде топ бірде тұратын едім кәдімгідей, достар. Қазір бірінші орында 431 миллиард та. Бұрында мен бір екі 221 миллиардтың бірінші орында тұрып едім. Так, аккаунтым банда жатыр, мен не істерімді білмеймін. Так, қазір 5 миллионға жинап алып ақшамды, содан кейін барып маған 5 миллионға жинап алып, ол жиналған ақшам барып үй соғамын, үй соғып болған барып видеоны аяқтайтын шығармын. Сосын ертең кешке осы бір аптадан барып, достар, бір аптадан кейін барып видео шығарамын. Апта сайын видео шығарып тұрамын. Аптасына 3-4 рет видео шығаруға тырысамын. 3-4 емес, 5-6 видеоға шейін шығаруға тырысамын, достар. Енді үлгергенше үлгеремін. Сабақ, жарыс келе алда. Мен айтпақшы, білмейтіндерім бар шығар. Жарысқа кетіп бара жатырмын. Көп уақытым сол жарыста жүр. Сондықтан да мен мүлде бос емеспін. Тек осыны кеше ғана бастағанмын, сосын қайтып қазақ кеттім. Қайтып ана аккаунтыма оралайыншы деп. Бізде примерно 3 миллион бар дейік. 3 миллионға үй соғып, видеоны аяқтайық. Енді тренировка істеу керекпін еще. Так, не істеу керек? Сабақ оқу керек. Иә, сабақ оқу керек. Сабақ, сабақ, сабақ. Достар, бұл ойынды бастаған адамдар менің үйіме келсеңдер болады. Қой, бля деген атым бар. Кездесіп қалсаңыздар келіңіздер. Мен сіздерді күтемін. Бірге осындай жерлерге машина салып, бір-біріміздің машинамызды айдап, дос болып, мықты болып дамимыз бірге. Сондай боламыз. Екі мың бір сексен мың жинап тастайын. Болды, сонымен. Өте керемет болып отыр негізі осы ойын. Ұнап қалды қайтадан. Пентхаусқа 220 миллион жинаймын да, 20 миллионға сатып алып, сосын бес миллионға сөйтіп. Так, бізде мына жақта 100 мың жиналды. Достар, мен жарыстар, астын, егер білмейтін болсаңыздар, бұрынғы аккаунтымда астынан қарап кетіңіздер. Нұрсерік Алмасы деген атты аккаунтым болды менің. Ол аккаунтым қазір банда емес, жоғалып кеткен аккаунт. Сол үшін топ рейтингтен де түсіріп тастады мені. Так, енді мына үйді көреміз. Көруді басамыз. И потом мына жақтағы ақшаны алып аламыз. И кеттік. Мінекей осындай қылып тастадым уже. Астында аквариумда да болдым. Бұның бәрін бітіру керек маған. Бітірмейінше кетпеймін. Мәссаған, бұрынғы аккаунтымды сағынып отырмын. 221 миллиардпен жоқ болып кеткен аккаунтым. Сол кезде подписчиктерім емес енді. Кейбір адамдар келіп, дос болып, бірге дамитын едік. Қазір оның бәрі қалды. Аккаунтым кетіп қалғаннан барып, ойынды жаңадан бастап, достың дос екенін, кімнің дос екенін бәрін көрдік. Әлі Нұрасыл бар. Әлі ойнап жүр ол менімен. Так. Так, осындай болып отыр әзірше. Қол саламыз. Артта дауыстарға мән бермеңіздер. Тиктокер, ютубер Нұралы Рамазан ғой, осы аккаунтта осы ютубты жүргізіп жүргендер. Аккаунтқа кіріп, қарап кетсеңіздер болады. Иә, қарасаңыздар болады. Так, қазір соңғы затты істеп кетейін. 44 болып тұр ма? Иә. 45 қылайын да. Сосын видеоны аяқтаймын. Үстіндегі видеоларды қарап кетсеңіздер, лайк басып, подписаться кнопкасын басып кетіңіздер. Уже 10 минут болыпты видео түсіріп жатқаныма. Бір көптеген ақша келіп бір. Мен бірге дамығыларыңыз келсе, ерікпей түнімен ойнаймын дейтіндерім болса, Келе қалыңыздар. Күтем сіздерді бәрін. Любой время жазыңыздар, жекеге қабылдаймын, запрос қабылдаймын. Так, ойнаймыз, бірге дамимыз. Бәрін істейміз. Қырық төртте қырық төрт, қырық төртте төрт болды, примерно бір 600 миллион жинап алайын. Сосын барып. Қазір миллион жинаған соң барып, достар, видеоны бастаймын. Миллион жиналғанша, достар, бүйтейік. Бүкіл машинамды қойып қояйын коллекцияға. What is it? What is that? Yeah, солай. Новый үй, новый аккаунт. Достар, менің қоя біледі аккаунтым. Ойбай, қоя біледі деп осы аккаунт емес, ана Нұрсерік Алмаз атты аккаунтым бар ғой, білесіздер ғой. Сол аккаунттың паролін кім тауып береді, соған менің атымнан осы аккаунтты беріп жіберемін. Ішінде түгел ойында болады. Таксист. Айтпақшы, достар, менің Нұрсерік Алмаз такси бус деген ойынды білесіздер ғой да. Сол ойын өте мықты қылып дамыған еді. Өте байларский қылып, дерзкий қылып дамыған аккаунт. Оның бәрі қазір қалды менде. Так, қазір астын қарап келейік. Так, мынандай болыпты. Менің коллекциям нормально тоже. Так, лимузин алдым, лимузин. Қалайсың? Бұрынғы еліңді сағынған шығарсың. Е, деп қоясың ғой. Бәрін черный қылып тастайыншы. Қара. Чисто қап-қара машина дейміз. Так, чисто черный машина деймін. Қара. Черный болды. Так, зарядка и так то пис қалыпты. Зарядка қойып сапамапты. Осыдан кейін бір 2 сағаттан кейін бір видео шығарамын достар. Так, бұл қара болып тұр. Қара, черный қылған түгел машина. Так, 700 мың бар. 900 мың шығарайыншы. Как тебя зовут? Дамып отырмын былай. Так, барып кетейік енді. 14-15 минут оқып тұр. Негізінде бұл ойынды ойнасаңыздар түнімен ұйықтамай демалыс күндері дамып кетуге болады. Осындай болып. Тез-тез болып. Давай, бассейнді құрастырғанға шейін жүре тұрайын. 45% бассейн салып тастағаннан кейін барып кетемін. Видеоны өшіремін. Зарядкам 4 қалды. Тез-тез болайық. Тез-тез болайық. Бола қалайық. Ай, молодец. Мала, молодец. деймін ба. Осы соңғы рет 2024-те видео түсіріппін. 2024-тің неше қыс, білмеймін, қашан екен. 2024-тің. Мына бассейн тезірек жасаса екен, ё-моё. Әркім 4 қойып тұр. Қолым түзді, ұмытып кеттім. Сосын келесі, білмеймін, киім істеп көретін шығармын. Ей, маған не болған? Бәсе. Как тебя зовут? Қашан болады екен, ё-моё? Тез-тез болған маған да жақсы еді. Әлі самбет істейміз ба? Я! Өте керемет болып жатыр негізі мына ойындар. Ұнап барасты. Ұнап тұр, ё-моё. Маған өте қатты ұнайды. 16 минут болды уже видео түсіріп отқаныма. Қашан болады мына зат? Я пошел айттым. Так, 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 жоқ, так, жоқ, так, жоқ, так, жоқ. Жоқ, ё-моё. 16 минут, 16 минут. Так. Самбет. Ё-моё. Ей, достар, видеоны аяқтап жүрмін. Келесі видеоға бір 50 қылып па, жоқ, 50 қылып немесе келесі ойынға бір 10 миллионмен кірем. 10 миллионмен кірсем, бір 55-ке дейін барып баратын шығармын деген ойдамын енді. Сау болыңыздар. Пока-пока. Давай. Келесі видеоны көріңіздер. Үстіндегі видеоларды көріп, лайк басып, подписка етіп кетеміз. Үстінде Мансердің Тайсон түсірген видеоларым бар. Нұрменен бірге.